Саламатсыздарбы, құрметті студенттер. Бүгінгі өтетін тақырыбымыз тік белдемшеге тегін өңдеу. Тік белдемшеге тегін өңдеу үшін бізге керекті құрал-жабдықтар. Демек, белдемше, жабыстырма, арнайы лекалы, арнайы бор, үтік, арнайы торлау машинасы. Демек, біз белдемшенің терісін өгіріп, арнайы лекаламен сызып шығамыз. Бұл жерде төменгі сызық қиылып торланады. Енді арнайы машинада торлаймыз. Лапканың астына қойып, педаль бастық. Тігіс екі арасына ашып, торлаймыз. Келесі мықын тігісіні ашып, торлаймыз. Демек, торлап болдық. Енді белдемшенің сызығымен тең екі бөліп, қиығыдан 0,7 сантиметрге тигеміз. Соңы де тепшін беріп бекітеміз. Жіптеріні, артық жіптеріні қиып тастаймыз. Бетіне өгіреміз. Сосын жоғарғы жырық тігімен бүктеп 0,7 сантиметр мен тігіп тепшімен бекітеміз. Жіптерін, артық жіптерін қиып тастаймыз. Бетіне өгіреміз. Келесі операция дымқылды жылумен төменгі сызық бойынша жабыстырма жабыстырып өңдейміз. Жабыстырманы алып, сызып алған сызықты бетіне қойып, белдемшені бүктеп, үтікпен басамыз. Әрбір 5-6 сантиметрде турлап аламыз. Жабыстырмамыз нақты сызықтың бетіне қоямыз. Осын қиып аламыз паутинканы. Сосын үтікпен басып шығамыз. Соңғы біздің операция төменгі белдемшені бетінен дымқылды жылумен өңдеп шығамыз. Бізде белдемшенің етегі дайын болды.